шығармасымен қарсы алыңыздар. Жапта жасап мейрамға кемпір тынбай жүгірді. Бауырсағын пісіріп, қуырдағын қуырды. Күздің күні суытқан, жел күрдеге алқынып. Жабай кемпір есікті, деді сонда шалтыр. Жапсаң түнда жабайсың, босқа отырмай қасынып. Бітпей жатқан көміс бар, жүрмін өзім асығып. Сол екен керісті, кемпір шалға шүйрікті. Шал ыза боп күйініп, берді бұлай бұйрықты. Өшір кемпір үніңді, үндемес пайда табар. Ал кімде-кім қыңқ етсе, сол есікті жабар. Қасарысып тірпетпей, екеуі отыр сірейіп. От та өшті, үй суыды, бәре болды бұл есік. Үй қараңғы, жарым түн, есік қалды аңқиып. Кіріп келді бір екеу, құлақтары қалқиып. Кім бар екен бұл үйде, деді әлгілер дүрілдеп. Кемпір шалда дыбыс жоқ, тізелері дірілдеп. Ал қонақтар сыбанып, соқтау піскен шұжықты екі қыңыр тамсанып, қарап отыр қызылап. Темекісін қоса алып, ашым алдан сімірді. Еркін тойлап қонақтар сезбеді бірді-бір. Кетті екеуі тойды да, бұларда бір ит екен. Біреуі айтты дауыстап, бауырсақ шике екен. Піскен, деді кемпірі. Бірақ бұл сөз кешікті. Маса аттанып шалы тұр. Жабай кемпір есікті. Рахмет, алғашқы болып бастау олай емес. Қолда білдіріп қой, қатысушыларға сіздердің шапалақ, құрметтеріңізбен. Рахмет, келесі сахнада Нұра ауданынан келіп тұрған Наурызбай Самат туысқандар шығармасымен қарсы алыңыздар. Қайырлы күн қарағанды көңіл күй қалай? Бір кішкене көңіл күйді білдейікші. Мен есімім Наурызбай Самат, Қарағанды облысы Нұра ауданы Нұра кентінен келіп отырмын. Жалпы бүгінгі сайысқа шықпай тұрып, жаңа сахнаның сыртында нағашы атам мен әжемнен бат алып алдым. Қалай дейсіздер ғой? WhatsApp-пен. Жалпы әрқайсымыздың өмірімізде қазір WhatsApp деген өміріміздің бір бөлшегі болып кетті. Оның дәлелі мынада. Әрқайсыларыңыздың қоластарыңыздағы ұялы телефонда туысқандар деген группа бар. Дұрыс қой? Туысқандар. Біздің ауылда қой-кезек деген группа бар. Қой-кезек деген группа жалпы өзінің администраторы бар. Бәтима деген тәтеміз бар. Ол кісі кәдімгі бастық. Егер біреу бір жерге кететін болса, Бәтимадан сұранады. Сосын Бәтима группаға жазады. Бүгін Сәлім жоқ, Сәлімнің орнына Боранбай бағады деп. Содан кейін таңның артысы қазір қораздың айғайымен емес, WhatsApp-ның уведомлениясымен оянатын болдық. Барлығымызда да солай шығар. Қайырлы таң деген гүл-гүл нәрселер келеді ғой. Сол гүл-гүл нәрселерді кім дайындайды екен? Сол қызық. Кімнің уақыт соншама көп екен, сол бәрін істейтін. Содан кешке дейін бұл группа, қой-кезек деген группа тынышталады. Кешке қой келеді өрістен, ауылда үйге тарайды. Қазір бұрынғыдай көшеде жүріп, бөтен іздейтін бала жоқ. Қазір бәрі үйге кіріп кетеді, қой кашарға келеді, сосын WhatsApp-қа мұндай сообщениялар келеді. Оң жақ құлағы кесілген, сол жақ құлағында қызыл жібі бар, аяғының артында бір ақ петносы бар, қара қошқар кімдікінде деген. Кейбір кісілер ерінбей фотосын жібереді ғой, қораға бар. Сосын ответ келеді. Оң жақ құлағы кесілген, сол жақ құлағында қызыл жібі бар, артқа аяғында ешқандай петнос жоқ, қара қошқар біздікінде деген. Оны неменеге айтады деймін. Енді туысқандарға келетін болайық. Әрбір туысқандардың группасында бір тәтеміз болады. Қайырлы іс жасайтын тәте деген категорияға жатқызамын оларды. Себебі таң атады, қайырлы таң деген сообщение келеді.
Әбеттің кезі тамақ ішіп жатқанда қайырлы күн деген сообщение келеді. Кеш түседі, қайырлы кеш деген сообщение келеді. Жұма келеді, жұма мүбәрәк болсын деген сообщение келеді. Жалпы мен ол кісілерді өзі отбасыдағы бір имамдар дезейді болады оларды. Қайырлы іс жасауға шақырысып жүр. Сосын, әрбір туысқандардың группасында фотограф тәтелеріміз болады. Баласын фотосын жіберетін. Тәтем күліп отыр. Примерно сондай ғой дейм еді. Баласын әпитөк түсе тұр дейді, баласы қатады. Күл. Баласы қорыққаннан күле ме, жылай ма өзі білмей тұрады. Сосын сол фотоны жібереді. Біздің әпитөк зоопаркта. Біздің әпитөк асханада. Біздің әпитөк анда, біздің әпитөк мында. Мен айтамын, жалпына қазір ресторандарда фотографтар көп қой. Сол фотографтарды қайтеді. Сол тәтелерін шығарып қоймай ма? Әдемі болады. Барлығына тегін фото таратады. Сосын группада врач тәтелеріміз болады. Дәрігерлер, дипломы жоқ. Олар TikTok-тан, YouTube-тан небір андай бір полезный советы деген раздел болады ғой, сол оқып алады да, сосын группаға жібереді. Сендер мынаны дұрыс істемей жүрсіңдер, мынаны былай істеу керек. Мынаны ішпеңдер. Сосын жастарға тиіседі. Горилла ішпеңдер. Горилла зиян деген сообщение келеді. Әрі қарай жүре беретін болсақ, сосын группада мен өзім бір ерекше жақсы көретін туыстарым, бұл прикольщик дядькалар. Прикольщик ағатайлар болады. Прикольщик емес, прикольщиктар. Неге дейсіздер ғой? Неше түрлі видео жібереді. Неше түрлі видео жібереді. Бір рет ағам екеуміз осылай қатар отырмыз, тамақ ішіп отырмыз, түскі кеш. Ораза кезінде тамақ туралы айтқан дұрыс болмайды ғой, иә? Содан айта берейін, ағам екеуміз отырмыз. Жаңағы прикольщик ағатайымнан ағама сообщение келеді, видео. Мен ағама айтып үлгермедім. Ағам алып та күлген смайлик жіберді. Біткен жері сол. Егерде сіздер ондай кісілерге смайлик жіберетін болсаңыздар күлген, ол кісілер сіздердің телефон памяттарыңыз толтырады. Толтырып береді. Бір күннің ішінде 28 гигабайт толады. Неше түрлі видеолар. Әрі қарай жүре беретін болсақ, сосын группада бір рет әкемнің телефонын жөндеп жатқан, жалпы ол кісілер память азайды немесе обновление сұрады десе, телефонды уже пешке жағуға дайын тұратын кісілер. Сосын телефон обновлениясын жасап берейін деп телефон қолға алсам, әкемнің өзі 4 жолдас қосылған Братва деген группасы бар. 90-шы жылдардан қалып қойған. Ана группаны ашып қойып едім. Мама, сен мына группаны көрдің бе деп айтқым келді. Ана группаны көргеннен кейін аузым ашылып, оразам бұзыла жаздады. Ана группаны көргеннен кейін барған жұмамның бәрі зия кетті деп ойладым. Мен бұл әңгімен бәрін не үшін айтып отырмын? Әрбір өзі әзіл әңгіменің астары болады. Жалпы WhatsApp-пен емес, қазіргі уақытта бір дастархан басында ағайын туыс бір-бірімен кездесіп, жүздесіп, тілдесуге не жетсін. Бауырларыңыз ама, бауырларыңыз бүтін болсын, сіздер үшін өнер көрсеткен бауырлар санат Нұра ауданы. Ауызбай Самат, Нұра ауданы. Рахмет үлкен. Әрмен қарай жалғастырайық. Келесі қатысушы Шет ауданы Қарабұлақ ауылынан келіп тұр. Әбдірасыл Ерасыл. Ассалаумағалейкум көпшілік, армысыздар алталаш, баршаларыңызға ассалаумағалейкум, алдарыңызда Әбдірасыл Ерасыл. Washington Post Америка Фрейшаның хабарлауынша Қазақстанда 1 апрельден кейін 2 апрель екен. Мынау Р мен У-дың ортасындағы жанжал ушыққан үстінде ушығуда. Енді саясаттан хабарларыңыз барлар, өздеріңіз түсініп аласыздар. Менің айтайын деген мынау. Мен өзі жалпы Шет ауданының тумасымын, Шет ауданының азаматымын. Біздің Шет ауданы, қазір білесіздер, қазір республикамыздағы, облысымыздағы бір ең белсенді, атқа мінер, таққа мінер ел ағаларының шығып жатқан жері. Не шықса да қазір Шет ауданына шығып жатыр, өздеріңізге жақын таныс. Олай десеңіздер, неге десеңіздер, қазіргі таңда мәжілістің төрағасы кеше ғана сайланған Ерлан Жаһанұлы біздің Шет ауданының тумасы, Шет ауданының азаматы, білім және ғылым министрі болған Асхат Аймағамбетов біздің Шет ауданының тумасы.
Сонымен қатар орталық сайлау комиссиясының төрағасы біздің Шет ауданының тумасы, ішкі істер министрі, керек десеңіздер, бүгінгі таңда Қарағанды облысының әкімі де осы Шет ауданының тумасы. Күні кеше Орта Азияның хитмені болған Ұлан Ғасыр Хамида біздің Шет ауданының тумасы. Керек десеңіз, Ернат та Шет ауданының тумасы, Жөкең де Шеттікі, Бәкең де Шеттікі, Заңғар да Шеттікі, залдың бәрі Шет ауданыкі. Неге дейсіздер ма? Өйткені Шет ауданында автобан салынып жатыр, халықаралық. Үрімші, Екатеринбург деген 5 жыл болды. Халық мына жағынан кіріп, мына жағынан шығады, мына жағынан кіріп, мына жағынан шығады. Енді бүкіл Қазақстанның бәрі Шет ауданынан шығып жатыр. Шет ауданынан өтіп бара жатсаңыздар, жолдың бойында таулар бар Шет ауданда. Толағай деген тау бар, Бала Толағай деген бар. Зәке жақсы білесің ғой, Қыземшек деген тау бар. Ол сөздің аты жоқ. Сол Қыземшек тауы деген бар. Сол біздің ауылда жаңағы Батыр Баян, Шет ауданында Батыр Баян жатыр. Дербісәлі Батыр жатыр. Кім? Ақжолтай Ағыбай Батыр жатыр. Жұмағали жатыр. Жұмағали деген кім деп тұрған шығарсыздар? Менің құдам Шет ауданында жатыр, қазір пенсияға шыққан. Сол Жұмағали бір күні әңгімесін айтып тұр дейді. Осылай да осылай жас күнімде киік қуып жүргем дейді. Осы Қыземшектің ортасында екі қолымды екі жаққа созып, самал желдің самалымен ләззат алып тұрсам деп әңгімесін жіберіп тұрса, Жұмекеңнің бажасы айтады дейді. Ей Жұмеке, самал желдің самалына көп ләззаттана берме, қысықпаса қиын болады жағдайың деп айтады дейді. Сол Жұмекең бір күні жаңағы өзінің туған бажасы бар. Бажасы жаңағы солтүстік Қазақстан Петропавловск жақтікі. Жаңағы бажасы өзінің қызын Шымкентке ұзатқан екен. Сол Жұмекеңді ілестіріп Шымкентке алып барады құдалыққа. Шымкентте енді ала шапанды ағайындарға жақын өздеріңіз білесіздер. Ет тау, табақ ет жоқ біздікіндей. Оны Құдеке қош келіпсіздер дейді шымкенттікілер. Кишмиш жеңіздер, арбуз қауын жеңіздер дейді. Жұмекеңнің алар ет аспай ма деп ойлайды. Қайтадан кіреді. Құдеке қош келіпсіздер, ет жеңіздер, кишмиш жеңіздер, арбуз қауын жеңіздер деп. Сол кезде Жұмекең тұрып айтатын көреді. Немене, арбуз қауын жей береміз ба, еттерін қайда, бұтымызға жіберетін болдық қой деп айтатын көреді. Сонымен қатар біздің өңірде ғана білесіздер, жаңағы белка деген ойынды ойнайды. Ол Шымкент жақта аса қатты таралмаған, басқа өңірлерде жаңағы Құдекеңнің жаңағы бажасы, Жұмекеңнің бажасы, құдасы белканы аса қатты ойнай алмайды екен. Содан Шымкентке құдалыққа барған кезде Шымкентке арнайы дайындап қойған екен белканы ойнайтын азаматтарды. Соны ойнап атады, Жұмекең өмірінде белкадан жеңілмеген, өзінің бажасымен ойнап ұтылып қалыпты, напартып болып. Соны Жұмекең ашуланып, бажасының қолындағы карталарды қарап, ойбай-ау, бажеке, мына қолмен ойнай алмадым ба, мынандай қолмен біздің ауылдың қатындарды ойнайды ғой, Сиырсауаттың қатындарды ойнайды ғой деп айтатын көреді. Содан жаңағы Жұмекеңдер қайтады бажасын алып. Сосын жаңағы бажасының қызы, солтүстіктің қызы, оңтүстікке келін болып түсіп көрмеген, ондайды білмейді. Оңтүстіктің халқы таңертең есік алдын сыпырады. Содан есік алдын сыпырып жатыр. Сыпырама деп атасы мен енесі тосады ғой енді. Келін әлі ұйықтап жатыр дейді. Содан атасы мен енесі былай қарайды, келіннің тұратын түрі жоқ дейді. Содан атасы мен енесі сыпырғышқа таласатын көреді. Ей, мен сыпырам деп келін тұрсын деген намек қой. Сол бір уақытта келін тұрып, көз бұл қалайсап. Аташқа, енешқа не болды? Бір сыпырғышқа таласып, екеуіңіз кезекте сыпырсаңыздар болмай ма деп айтатын көреді жаңағы. Жаңағы Жұмекең өзі жаңағы 60-тан асып, 60-ты алқындаған кезде 60-қа келгеннен ақыл сұра дейді. Бір ауылдасы ақыл сұрапты Жұмекеңнен. Жұмекең осы ақыл қымбат па, ақша қымбат па депті. Жұмекең айтатын көреді, ақылың аздау болса, ақша қымбат деп. Егер де ақша да аз, ақыл да аз болса қалай болады екен десе, онда өз-өзіңді ақылдымын деп жұбатасың да, басқа не істейсің деген екен да. Мен айтайын деген ойым, әркімнің туған жері өзіне Мысыр шаһары. Мен өзімнің туған ауданымды жақсы көремін, облысымды жақсы көремін, туған Қарағандымды жақсы көремін. Осы Қарағандымның гүлденгенін қалаймын. Осы республикамның патриотымын. Әркім өзінің туған жерін жақсы көрсе, Қазақстанымыз, еліміз дамиды деген ойдамын. Осы жаңағы біздің белгілі ақпарат саласына қызмет еткен Мартбек Тоқмырза ағамыздың, жаңағы сатирик ағамыздың, Қарқаралы тумасы сатирик ағамызды құттықтауға келген Шет ауданының азаматы Әбдірәсіл Ерасыл.
Әкіміз бадағаты тұрмейттес. Да, Ермағамбет Қабдуович, қалыңыз қалай? Мен ау, жымиясын сен не деген байқауда жүргем? Жюридагім отыр дейсі, Жөкең отыр, Заңғар отыр, антикодың жігіттері. Ернат, трубканы берші, жоғын қайсыз болар. Бірінші орын береді ғой. Білмейм енді ол кісілер өздері қарастырады ғой, жақсы. Амайшылық болсын. Қазір шыққан бетін әкімшілікке жұмысқа барамын ғой. Жақсы, жақсы. Рахмет. Рахмет. Яғыл Әбдірасыл. Келесі сахнада Тілеужан Рауандин, Қарағанды қаласы. Қарсы алыңыздар. Ассалаумағалейкум. Бүгін өзіміз отырып әңгіме айтайық. Барлығымыздың басымыздан кешкен дүниені еске түсіріп. Барлығымыз бала болдық, бала кезінде сүмелек болдық қой, мойындандыш. Бізден асқан косяковый адам болған жоқ. Бөжай деп жыласақ, бөжай келеді деп қорқытатын. Бөжай біздің жылап жатқанымызды даже білмейді ғой. Бөжайдың өз проблемасы, өзінің отбасы, өзінің бала шағасымен жүреді. Одан қалса, мектеп кезінде жаңа жыл болатын, естеріңізде ма? Аппақ киіммен, қоян, түлкі, аю болып киінуші едік қой. Сондай бір жаңа жылда Аяз атаға тақпақ айтатынбыз. Ол тақпақты бір апта жаттаймыз ғой. Анадан, мынадан қате кетесің. Ол оңай емес. Ол тақпаққа келетін болсақ, енді ашығында бір апта жаттап, ақыр аяғында Аяз атаға айтасың. Аяз ата саған сыйлық береді. Бірақ ең қызығы сол сыйлықты маман өз дайындап қояды ғой бір апта бұрын. Үйге келгенде сыйлықты ашып қарап отқанда, балам, ішінде мандарин бар ма, алма бар ма, барлығын сұрап отырады. Одан қалдысы сол жаңа жылда Аяз ата шын деп сендіріп мойындап тастайды ғой. Бірақ на самом деле ол Аяз ата сол мектепте жұмыс істейтін, мектептің еңбек ағайы. Ол күні еще алдына тізесіне отырасың ғой, тақпақ айтқанда. Перегардығын ұрып тұрады ғой. Кішкене бала шақтан жасөспірім шаққа көшейік. Мектепте бәріміз ғашық болдық, иә. Біреу ұлға, біреу қызға. Кішкене өзім жігіт болған соң жігіт жағын талқылайын. Бір қызға ғашық боласың. Басың кетіп, өліп тал ғашық болсын. Бірақ ол қыз сені ғашық болғандыра білмейді. Ол қыз сені даже танымайды да. Ол қыз дейтін біреумен сөйлесіпті, о Алла, не ғып боласың ғой. Ана қыздыға біреу жолап кетсе, багидің, балердің, қара кесектің музыкасын тыңдап, өзімен өзің қыдырып жүресің ғой. Солай ғашық болып жүріп, бір күні батылданып ол қызға хат жазасың. Түн жарымның кезі отырып аласың. Дәптерден қағаз алып шығып, кәдімгідей анаға сезім жазасың. Енді Құдай сақтасын, бір әріптен қателесіп кетсең, басынан бастайсың ғой. Бір жарты сағаттың көлемінде үстелдің үстінде бір има қағаз дайын тұрады. Жарайды, оны жазып боласың. Келесі күні үлкен мәселе болады. Оны қалай берем деген, кімнен берем деген, оны шешесің. Шешіп болғаннан кейін ол хатты қыз оқиды. Ең жаманы сүмелектік міне келді. Ең жаманы ол қыз хатты оқып болғаннан кейін кім жазғанын біліп қойып, бір апта мектепте позор болып жүресің ғой. Енді жас аралықпен келе жатырық, кішкене ересек өмір туралы айта кетейін, толықтай. Бала кезде сүмелек болып проблема болатын болса, үлкен кезде күрделене түседі. Бірақ та бала кезде бөжай келеді деп жылама деп айтса, қазір кредит төле, полиция алып кетті деп айтады. Одан барлығымыздың мәселеміз сол бір кредит қой. Одан қалды, шыны керек, кішкентай кезімізде, мектеп кезімізде қыркүйекке барушы едік, қыркүйекке базарға барып киім аламыз. Ата-анамыз деген өзімізге бір размер үлкен бір костюмды алып береді. Үй келіп тұр деп құлақтан іліп жібереді. Ашығында келгенде
ол шалбары бар иә балағы, ол балағы шыны керек аға жерден ұсынақ келесі жылы келсін деп тағы бір лапша іледі. Солай біздің бюджетте де солай бюджет беріледі, келесі жылға қалдырылады, бірақ ақыр аяғында шалбардың аяқ жағы кесілгенде сол бюджет дәл солай кесіліп қалады. Мектеп кезінде қызға хат жазып, тығылып хат жазып жүрген сияқты үлкен өмірде де сондай бір кішігірім мәселе болады. Ол қандай мәселе? Сайлауда тығылып көп бюллетень алып біреудің атына дауыс бергің келсе, жоқ, тиктокқа салып позорын шығарады ғой. Қайтесің, сен мұғалімсің, басқа амал жоқ. Сіздердің алдарыңызда өнер көрсеткен қазақтың қарапайым жігіті, қай жерде қалай сөйлерін білетін қарағандылық азамат. Рахмет. Рахмет үлкен, сахнада Тілеужан Рауалдин болатын. Ендеше келесі қатысушыны ортаға шақырайық. Сахнаға шығатын Ақтоғай ауданы Шабанбай би ауылының қара домалақ баласы, ауылдан келген Нұрбол Шакаримов. Нұреке сахнада. Ассалаумағалейкум. Қайырлы күн қарағанды. Оразаларыңыз қабыл болсын. Мен ауылдың баласымын. Нағыз қара қазан дейді ғой. Мен де нағыз Қаратал деген ауылдың, Шабанбай би ауылының нағыз қара домалақ баласымын. Енді бәріміз ауылдан шықтық қой. Енді ауылдан шыққандар болса, шапалақ соғып қойыңыздар. Сіз неге соқпайсыз? Сіз де ауылдан шықтыңыз ғой. Әлде ұяласыз ба? Мен ауылдан шыққаныма ұялмайды екен. Ауылдан шыққаныма намыстанып, тартынбайды екен. Мен керісінше ауылдан шыққанын мақтан тұтамын. Енді ауылдың өмірі деген қызық қой. Жалпы ауылдың адамдарының көбісінің кемшілігі ол жаңағы орыс тіліне сәл-пәл шорқақтауымыз. Сәл-пәл болғанда әжептәуір шорқақтауымыз ғой. Мен сол шорқақтықтан туған бір-екі қызықты әңгімелерімді айтып берейін. Бірде ауылда ата-бабаларымыздың рухына арнап ас беріп жатқанбыз. Біз ас беріп жатқан кезде мектепте жөндеу жұмыстары жүріп жатқан. Енді ол жөндеу жұмыстарын білесіздер, кімдер жүргізетін? Ол жөндеу жұмыстарын орыс ағалар жүргізіп жатқан. Орыс ағалар деп қоямын ба? Сол кісілер жүргізіп жатқан. Содан тойхананың артында қазан ошақтың қасында жүрген. Тойханадан бір ағам атып шықты да, "Мен Нұрбол, отыршы машинаға, кеттік" деді. Мен шик болсын ғой. Отырдым да үй жақтарға кетіп бара жатқанбыз. Жолда мектепке жөндеу жұмыстарын жүргізетін орыс кетіп бара жатыр жаңағы. Содан ағам енді ауылдың адамдары қонақ жай ғой. Ала кетейік деді. Мен де қонақ жайлығымды білдірейін деп жаңағы алдынан орын беріп, артына отырдым. Енді мектепке дейін бір 3-4 минуттық жер. Содан ағамда үн жоқ, менде де үн жоқ. Сосын ана орыс ағаның іші пысты ғой деймін. Әлде бізбен әңгімелескісі келді ма? Ана кісі тұрып та, "Что за мероприятие у вас?" деді ағама. Ағам жаңағы дан еттен артық ештеңе білмейді. Маған қарады, "Айтшы" деді. Енді мен де жаңағы дан еттен артық ештеңе білмеймін ғой. Содан ойландым енді. Ас берудің орысшасы қалай? Ой, білмейсің ғой. Кинодан көргенім бар, анадан көргенім бар, мынадан көргенім бар, сөйттім да былай дедім. У нас этот юбилей мертвых дедім. Ана кісінің көзі банка. Білдім енді, түсінбеген. Қайда түрісіп кеткен. Содан қой, қателігінің орнын толтырайын дедім да, у нас этот воспоминания дедов и прадедов деді. Содан түсінді ғой деймін. Аға екеуміз мектепке апарып тастаған бетте жаңағы машинадан түсті безді. Содан сондай қызықты жағдай болған. Тағы да бірде осы қалаға ең алғаш келген кезім Евгений Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінде оқығам. Оқығандар болса шапалақтап қойсаңыздар. Я сол каргуда мен де оқығам. Енді қалаға ең алғаш келген кезім қаланың көшелерін, маршруткаларын білмеймін. Сөйттім де автобустан түсіп, әпкеме хабарластым. "Алло, әпке, мен келдім, қайда барайын" дедім. Сосын әпкем тұрып та, "Магдаққа кел, Юго-Востоктағы" дедім. Тастай салдым. Сондайсың ғой, сөйлеспейсің көп. Содан енді тап Юго-Востоктағы Магдақты. Юго-Восток қайсысы, Магдақ қайсысы? Мен екеуі бір ғимарат деп жүрмін ғой. Сөйтсем Юго-Восток бір көше екен.
Маңдақ бір тамақтанатын орын екен ғой. Содан енді төл қазақ дегендерді іздеп жүрмін ғой маңайда. Өзіме жақын. Содан бір кісіге бардым да, Юго-Востоктан Маңдақ тек жүресіз ба деді. Ана кісі қарап тұрып, что деді. Ой-ой, енді орысша сұрау керек ана кісі. Соны тұрдым да, где Маңдақ на Юго-Востоке деді. Ана кісі, да, на Юго-Востоке деді. Да, где Маңдақ Юго-Востоке? Да, на Юго-Востоке. Нет, где Маңдақ на Юго-Востоке? Ана кісі, мен жындым ба, ана кісі жындым ба, қой. Содан не то дедім да, қазақты тауып, әйтеуір үйді де қойғаным бар. Енді сондай жағдайлар айта берсем көп. Жаңағы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінде оқыдым дедім ғой. Сол 8-ші корпуста философия және психология факультетінде мәдени тынық жұмысы мамандығында оқыдым. Енді рахмет. Енді бірінші курс білесіздер, ауылдан келгендерге қиын. Орыс тілі деген жаңағы, шет тілі деген. Апай ауылдағы көкелеріміз деді ғой. Содан бізде салт дәстүрлер туралы сабақ болатын. Одан беретін апай тек қана орысша сөйлейтін. Содан сабақ басталды. Салт дәстүрлер туралы сұрақ қойып жатыр. Ауылдың баласысың ғой, білесің ғой. Салт дәстүрлер туралы жаңа орысша сұрақ қойып жатыр. Қаладағылар айта алмай тұр, ешкім жауап берген жоқ. Содан мен жауап бергім келеді дейді. Айта алмаймын. Содан бүйтке талпынғанымды көрді ғой. Жаңа кісі тіпті, ну Нұрбол, говори дедім. Ал мұғалім у меня жеткіземағанский. Енді айта берсем жалпы көп. Жалпы енді ауылдың адамдарының жаңағыдай бір кемшілігі сол шығар енді. Енді тағы да біз ауылдың адамдары асығыспыз. Неге десеңіздер, біз өзіміздің ауылдағы жаңа болып жатқан, не істеп жатқан шаруаларымызды айтпаймыз ешкімге. Мысалы, қаладағылар звондап, қалдарың қалай не істеп жатсыңдар десе, сол мал жайлап, малдарды төлдеп болды. Артық әңгіме жоқ. Ал қаладағылар енді ашық келеді кішкене. Оларға жаңа, өздерің қалайсыңдар десе, сол жақсы, бүгін ана жібекті садикке барғанбыз. Содан садиктен шығып жылап, оны қыдырттық. Енді кешке ана ауылдан көшіп келген ерсіндер ауыз ашар беріп жатқан. Соған барамыз. Мәшинеде бұзып тұр. Жібереді ғой енді. Біздікілер білмеймін неге екенін. Бізде қысқа аяқ нұсқа болды. Ертең автобусқа мінем, тосыңдар. Тастай саласың ғой болды. Артық уақыт жоқ бізде ауылдың адамдарда. Мен жалпы айтайын дегенім, ауылдың өмірі қызық. Ауылға келіңіздер, көріңіздер. Ауылының түтіні қымбат маған. Ауылдан келген қара домалақ баланы бос шығарып салмайтын шығарсыздар. Рахмет. Ауылдың баласына бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Әрине, жалғыз өнер көрсету ол оңай емес. Командаларға кішкене бір-біріне қолдау білдіретін жандар бар. Жандарда бұл кісілер жалғыз. Сондықтан бұл кісілерге сіздердің қаттырақ қошемет шапалақтарыңыз қажет. Ендеше келесі жаңғыру ордаға шақырайын. Ордада Қарағанды қаласы болашақ колледжі Наурызбай Сұңғат. Әдем доптым ба? Әдем не білем. Жүрегім түрс-түрс ойымдап тұрмын. Мен Наурызбай Сұңғат, мен болашақ колледжінің 2-ші курс студентімін. Мен болашақ педагогпын. Педагог дегенде мен физрукпын. Мен андай физрукпын, понимающий физруктар болады ғой. Қыздарға волейболға доп беріп, ұлдарға футболға доп беріп жібере салатын қыздар келіп, ағай ұрып тұрмын десе, жақсы қызым бара бер дейтін, қыздар түсінетін, жақсы адам. Енді мен басынан бастайын, мен Қарағандыға қалай келдім? Машинамен келдім. Бірінші общагада тұрдым. Общага болмағаннан кейін балалармен квартира жалдап, квартираға көштім. Сосын ақша барда квартираға көшкеннен Магнумға барасың. Қолында не бар? Қолына не түседі, соны аласың. Ақша жоқта үйінде сковородканы аласың, шеф-майт қоясың, пияз қуырасың, нан үстіне жағасың. Солай күн көріп жүрдік. Сосын ол қызық былай тұрсын, үйге қыз келетін кездегі қызықты айтайын. Үйге қыз келетін кездегі қызық бөлек қой шіркін. Үйде жинамайтын балалар болады ғой. Тұр, қыз келе жатыр десе. Үйді түсін тұрып жинап кететін,
ол қыз келеді деген кезде бізден чисто плотный адам болмайды мына өмірде бар ғой, шындығын айтайын. Рахмет. Мынау шындығымызды айтайық, бір ашайын бір шындықты. КВН-ға дайындалатын күн болды, сосын үйде Асылхан деген бала, біз квартирада дайындалдық, сосын Асылхан деген бала сен үйде қона саламын деді, жарайды, ол күнде үйде қыздар бар. Сосын Асылханды шындығына келгенде ол ең бірінші сөйлесіп сол кезде қызбен. Сосын ең бірінші сөйлескен кезде қызығым, Асылхан мәз, мына біздің командадағы Асылхан. Сосын бүкіл қызық деген квартираның хозяйны құртады ғой. Андай сендер неге шулап жатсыңдар, анау мынау, короче, шығыңдар квартирадан, ертең босатыңдар, басқа квартираны кіреді. Жалып түсті солай. Солай қыздар 19-ші этажда жүр. Біз ұлдар 8-ші этажда жүр. Сондай сұңғат, хозяин кетті ма деп, айтамын күте тұрыңдаршы деп. Сондай қызық болған. Сосын мынау сосын оқудың жанынан Габиеваға көштік. 8-ші квартира десең. Сосын ол үйде де қызық болды. Ол үйде қызық мұндай болды ғой. Енді аузымызды ашып, мауқымызды басып отқан кезде тағы хозяин звондайды. Уже тұрып жатыр, 15-ші күн ба примерно. Сосын звондайды. Әрине, короче, хозяин звондайды. Не деп ойлайсыздар? Әрине. Үйді босатыңдар, ертең тағы басқа квартираны келеді деп. Біздің әлі 15 күн тұратын уақытымыз бар. Сосын үйге ешкімге айтпай, бәріміз апыр-топыр жиналып, такси шақырып вокзалға кеттік. Қолымызда дорожный андай ақ пен қара болады ғой, бұндай дорожный сумка. Сондай екеуміз де оғамыз көшеге кетіп барады. Сосын вокзалға бардық. Вокзалда отырып, сол кезде дос жаранға бәрі звондадық. Осылай, маған бүгін қонатын үй керек, таңертең общагаға кетемін деп. Бүгін қонайын деп. Сосын басына осы достың қадірін, достыңды басына іс түскенде білесің деп, сол кезде кімнің дос емес екенін білдім. Сосын тағы бір қыз айтайын. Келісесіздер ма, студенттік өмір қайта келмейтін қызықты сәт. Келісесіздер, конечно. Мына студенттік өмір қайта келмейтін сәт. Аға айтатын, общагаға барасың, сұңғат ойлашы, сен старшактардан таяқ жейсің деп айтатын. Мен айттым, жоқ аға таяқ жемеймін деп. Мен общагаға бардым, чым болдым. Ол айтам, мен общагаға бардым, сосын мұндай қызық болды былай. Түнгі 3-те келдім, актер апай кіргізбейтінін білдім да мен. Сосын орыс апай болатын, ұрса береді. Сұңғат, Наурызбаев, анау мынау деп. Сосын қойшы, айғайлатпай қойшы дедім да балаларға звондадым. Алло, Бектас, осы простына мен орада маған балконнан жіберіп, 2-ші этажға өрмелеймін, сосын даже 3-ке көтерілемін деп. Сосын ол жарайды деп, простынан жіберді. Мен сотканы қалтама салдым, ақырын көтеріп жатып. Бір кезде камералар екен магазин, ұмытып кеткен. Сосын камерадан Актер апай көрген, үстіне барды, видеоға түсіріпті. Вот Капанова, Наурызбаев опять косячит деп мені алды, докладын жазыпты, общагадан шығарып жүрді. Кейін нормально өрмелеп қояды. Қорытындылай айтқанда, ат айналып қазығын табады деген, қазір общагада тұрып отырмын, ешқандай жамандық жоқ. Сіздермен бірге болған Наурызбай Сұңғат, рахмет.